Мемлекет басшысы 2029 жылға дейін елдің ұлттық жалпы ішкі өнім көлемін екі есеге арттыру жөнінде маңызды міндет жүктеді. Бұл үшін экономиканың өсімін жыл сайын 6% деңгейінде қамтамасыз ету қажет. Қостанайда президент тапсырмасын орындау бойынша ауқымды жұмыстар атқарылуда. Қала әкімі Марат Жүндібаев, Алсар жиһаз шығарушы кәсіпорны және Қазақ арматура оқшаулағыш зауытының жұмысымен танысты. Аталған кәсіпорындар өңір экономикасының дамуына айтарлықтай үлес қосып келеді. Жылына 3-4 мың өнім шығара бастаған Алсар кәсіпорнының әлеуеті тұрақты. Құрылыс компаниясымен келісім шартқа отыру арқылы жұмыс реті жүзеге асады. Атап айтқанда, мектеп құрылысында оқушылардың отыратын парталарынан бастап, өзге де жиһаздармен қамтамасыз етеді. Отандық кәсіпкерлер бұл іспен айналыспаған кезде жиһаздардың барлығы Қытайдан немесе басқа елдерден әкелінетін. Ал қазір отандық өнім қолданыс аясына енген. Мынау біздің кәсіпорынның төл құжаты. Бұл жерде құрылыстың басталуы және аяқталуы көрсетілген. 2020-2021 жылдары өндірістік қуат 3000-4000, 2022 мен 2024 жылдар аралығында 8000 мен 15000-ға дейін көтерілген. Ал биыл жоспарымыз бойынша 80000-нан 100000-ға дейін көздеп отырмыз. Негізгі алдыға қойған бағыттарымыз әлеуметтік жиһаздар және жабдықтармен қамтамасыз ету. Олардың қатарына мектеп, балабақша, спорт кешендері, жатақхана және медициналық мекемелер жатады. Мемлекеттен субсидия түрінде алынған 276 миллион теңге кәсіпорынды кеңейтуге мол мүмкіндік жасаған. Алғашында шағын цех түрінде басталған кәсіпорын бүгінде Астана, Ақмола облысынан тапсырыстар қабылдайды. Осы ретте шаһар басшысы өңір дамуына үлес қосып жүрген азаматтардың еңбегі жоғары екенін тілге тиек етті. Сіз мемлекеттік қолдаудың барлық мүмкіндігін пайдаланып отырсыз деуге болады. Қазіргі таңда кәсібіңіз дөңгеленіп, алға басып келеді. Сіздің шағын цехыңыз болған, есімде. Ал қазір сіз жиһаз өндірісіндегі ірі көшбасшылардың бірі ретінде танымалсыз. Қала әкімі Қазақ арматура оқшаулағыш зауытының жұмыс барысымен де танысты. Жұмысын бастағанда көп уақыт өте қоймаған кәсіпорын нарықта танымал болып үлгерген. Осыған дейін ол 10 жылға жуық уақыт бойы Рудный қаласында орналасқан. Онда кәсіпорын 500 000-нан астам изолятор шығарды. Ал өткен жылдан бастап кәсіпорын Қостанай қаласының аумағында жұмыс істейді. Сондай-ақ жоғары вольтты электр желілері үшін жылына орта есеппен 1,5 миллионнан астам изолятор шығаруға ниетті. Қазіргі уақытта кәсіпорын 30-дан астам адамды жұмыспен қамтамасыз етеді. Айта кету керек, бұл зауыт энергетика саласы үшін бірегей кәсіпорын. Өйткені мұнда жоғары вольтты және төмен вольтты желілерге арналған изоляторлар жасалады. Электр желілері үшін шыны оқшауландырғыштар жасалады. Еліміз бойынша оқшауландырғыштарды құрастыратын жалғыз кәсіпорын Қостанай қаласында. Кәсіпорын елдің энергетика қауіпсіздігін жасап, оны тұрақты сақтауды көздейді. Зауыт сонымен қатар электр энергетикалық кешен компаниялары үшін өнімдерді ішкі және экспорттық нарыққа жеткізеді. Өнімнің тұрақты тұтынушылары қатарына алыс жақын шетелдер де бар. Қазір облыс орталығы саналатын Қостанай қаласында жұмыс істеуіміз біз үшін өте тиімді. Осылайша біз сіздермен ынтымақтастық орнатып, тығыз байланыста боламыз деген сенімдеміз. Бұл кәсіпорындардың қуаттылығы күн санап артып келеді. Бірінші кезекте елдің әлеуметтік экономикалық саласының дамуына ерекше басымдылық берілмек. Бейбіт Нұрмұханов, Радион Бабиш, Қостанай телеарнасы.